Ramazan kürmetli körermen, arayla batkan tañdarıñız qayırlı, oqıgan namazdarıñız, tilegen duğa tilekteriñiz qabıl bolsın. Bugünkü kündereñiz sätte ötsin. Atkan tañğa aq tilek bağdarlaması öz jımısın bastaydı. Sizlermen birge men, Ayana Danyar qızı, olay bolsa, Әсем ән tıñdap, boy jasıp alayıq. Сүйікті көрермен аптаның соңғы күн райы қандай екен? Ендеше синоптиктердің дайындаған ауа райы болжамына кезек берейік. Мамыр айының 20-шы жұлдызына арналған ауа райы болжамы. Тарбағатайда күндіз 25, түнде 9 градус. Бесқарағайда күндіз 27, түнде 11 градус. Барадулихада күндіз 26, түнде 11 градус. Көкпектіде күндіз 28, түнде 11 градус. Жармада күндіз 26, түнде 9 градус. Үржарда күндіз 28, түнде 16 градус. Айыгөзде күндіз 28, түнде 13 градус. Семейде күндіз 27, түнде 11 градус. Суға шомылу маусымы қандай қауіпсіздік ережелерін сақтау қажет? Және өзге де сұрақтар төңірегінде бүгінгі сұхбатымыз өрбімек. Олай болса, студиямызда Семей қаласының төтенше жағдайлар басқармасы азаматтық қорғау бөлімінің офицері лейтенант Амантаев Темірлан Серікқалиұлы қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Саламатсыз, қош келдіңіз. Ең алғашқы сұрағым, суға түсу маусымы қашан басталады? Бізде суға түсу маусымы негізінде 1 мамырдан басталады. 1 мамырдан 30 тамызға дейін бізде суға шомылу маусымы басталады. Енді мен толықтай айтып кетсем өзім. Бізде 2021 жылы статистикаға қарайтын болсақ, 2021 жыл бізде Семей өңірі бойынша 11 адам осы су маңайында қаза тапты. Оның үшеуі жасөспірімдер. Бұның негізі ең алғашқы себептері ересектер арасында алатын болсақ, бұның ең бірінші себептері алкогольдік ішімдік заттарын қолдану. Ал балалар арасында алатын болсақ, бұл жерде балаларды үлкен адамдарсыз, не болмаса өзінің ата-аналарынсыз қалдыру. Осы екі үлкен себеп, және де одан кейінгі себептің бірі адамдар өздеріне ішімдік ішкенін ғана қоймай, өздеріне таныс емес жерлерде, және де Ертіс өзенінің ағысы қатты, өздеріңіз білетіндей, ағысы қатты жерлерде суға түсу. Ең бірінші себептер осылар болып табылады. Жақсы, рахмет. Енді төтенше жағдай міндеті осы азаматтарға су айдындарында қандай қауіпсіздік ережелерін сақтау туралы ескертеді. Біз қазіргі кезде суға шомылу маусымы басталмай тұрып, біз осы мамыр айының басынан басталады негізінде осы қауіпсіздік шараларын жүргізу. Онда біз ең біріншіден оқушылармен түсіндіреміз жұмыстарды, студенттермен. Біз қазір білім бөлім басқармасымен жұмыс істейміз. Студенттермен жүргізген кезде біз студенттер қазір көбінесе сабақ біткеннен кейін өз ауылдарына барып жатады, ауылдарына суға түседі. Сондықтан біз қазір көбінесе универлармен, колледждермен осы қауіпсіздік жұмыстарын жүргіземіз. Ондағы сол жаңа айтып өткендей бірнеше ережелері бар. Жалпы ол көп қатты адамдар осы бір екі ережені сақтаса, адамдар оқыс жағдайға тап болмайды. Ол мысалы үшін жазғы кезеңде, күн ыстық кезде адамдар суға түскен кезде, күн ыстық кезде адам денесін суға үйретпей суға кіруі. Осының салдарынан адам денесінде жаңағы құрысу пайда болады, судорога деп жатады, осы құрысу пайда әсерінен адамдар суға кетіп жатады, фактілер болып жатады. Сонда қарапайым суға денесін үйретпей жатып, ондай нәрселер пайда болуы мүмкін бе? Әрине, әрине, ондай нәрселер пайда болуы мүмкін. Бізде жалпы құтқарушылар жұмыс істейді, бізде құтқарушылар жұмыс істеген кезде құтқарушылардың өздері андай физически развитый құтқарушылардың өздері суға кірмес бұрын 5-10 минут жаттығу жасайды. 5-10 минут жаттығу жасап барып суға кіреді. Енді оның жанында кішкентай студент балалардың жаттығу жасамай суға кіру өте қауіпті деп ойлаймын. Одан кейін жаңағы тағы қауіпсіздік ережелерінің бірі жаңағы өздеріне таныс емес жерлерге суға түсу. Біздегі Семей қаласында көптеген белгілер қойылған, суға түсуге болмайтын жерлерге, және Семей аймағындағы ауылдық округтерге де көптеген белгілер қойылған. Және де біздер адамдардың көбінесе сақтамайтын қауіпсіздік ережелерінің бірі ол мысалы 2021 жылы мысалға келтіретін болсақ, 2021 жылы өздері қауіпсіз деп түсіп жүрген орындар 2022 жылы олар қауіпті болуы мүмкін. Себебі Ертіс өзенінің ағысы қатты білетіндеріңіздей, ол жерде келесі жылға дейін қаншама заттар астына жиналып қалуы мүмкін. Әйнектері болсын, темірлері болсын. Адамдар олар барған кезде олар олай сырт көзбен астын көре алмайтын жатқан. Сырт көзге бәрі әдемі. Иә, сырт көзге бәрі білінбейді. Былтыр түскенбіз деген оймен суға секіру жаңағы фактілерінен адамдар бастарын жарақаттап алады, естеріне танып қалады. Сондай жағдайлар көп болып жатады. Дегенде осы қарапайым бір екі
қауіпсіз жерден сақтабаса ондай оқыс жағдай болмайды негізінде. Рахмет. Жалпы рұқсат етілмеген жерлерде суға түсу бапқа сәйкес әкімшілік айыппұл салу мүмкін бе? Иә, әрине бізде қазір Семей қаласында негізінде официально былай демалатын орын жоқ. Бұл сұрақ уже қаншама жыл тұр бізде. Біз бұл туралы қаншама хаттар жаздық. Хаттар жазу себебі сен ойлағанбыз, если жаңа суға шомылу орындары болса, бұл кішкене болсын бізге адам өлімінің азайып санының кішкене көмектесе ме деген оймен. Ал бізде қазір Семей қаласында өздеріңіз білетіндей аквапарк бар, суға түсуге болатын. Және де адамдардың өздерінің ақшаларымен салынған зарядка деген жер бар. Зарядка түсуге болады барып. Енді олар қауіпсіздеу жерлерін тізімдері және де бізге демалыс орны мақсал деген жер бар. Сол жерге барып түсуге болады. Ал қалған жерлерде Ертісте бізде барлық жерлерінде адамдар көп жиналады деген жерлерінде түсу белгілерінде қауіпсіздік белгілері қойылған және ол белгілер қойған жерлерде біз егер де адамдарды біз көретін болсақ әкімшілік құқық бұзушылық 364-ші статья бойынша ол кісілерге 5 ЕМФР бойынша айыппұл саламыз. Жақсы. Енді суға шомылу алдында арнайы орынды қалай таңдаған дұрыс? Енді біз Ертіс өзеніне келетін болсақ Семей өңірінде бұл жерде енді ондай орынды таңдау өте қиындау болады. Жастар көп түседі дегенде балалар болады. Иә, онда ол жерде жаңа айтқанымдай жаңа аквапарк балаларға не болмаса жаңағы Зарияға баруға болады. Кішкене болсын ағысы қатты ақырындау и мақсалға баруға болады. Ал бас қалған жерлердің барлығы ересек тұрмақ кішкентай баланың өзіне өте қауіпті болады ол жерде. Рахмет. Жалпы жаңа қарапайым ережелерді қоса тағы да не алып қосарыңыз бар? Яғни жаңа қарапайым ережелер деп кеттіңіз ғой. Бір екі ережелер сақтаса деп. Тағы да қандай ережелерді ескерген дұрыс сіздің ойыңызша? Енді біз жаңағы Ертіс өзенінің маңында ережені айтып өттік қой. Енді бізде арнайы мысалы үшін Сульбинск болсын, Алакөл болсын, ол жерде арнайы демалатын суға түсетін орындар бар ғой. Сол орындар алатын болсақ, ол жерде арнайы қоршалған буйкалар бар. Сол буйкалардан артық жүзуге болмайды. Ол буйкаларда ересектерге және балаларға арналған қоршалған жерлері бар. Мысалы, балалардың ересектерге арналған жағын өтіп кетуіне болмайды. Демалса жаңа буйкалардан асып жаңағы судың бетінде жүретін қайықтардың жолына түсіп кетуге болмайды. Олардың жылдамдықтары өте көп. Олар сізді көрмей қалуы мүмкін деген сияқты. Және де суға түскен кезде мына балалардың арасында көп байқайтынымыз біз суда ойнауы, бір-бірін батырып ойнау деген сияқты. Одан кейін кісілерді өтірік көмекке шақыру деген сияқты. Бұның бәрі негізінде өте дұрыс емес нәрсе. Мысалы, сіз бірінші рет ойнап көмекке шақырсаңыз, екінші рет адамдар естімей қалуы мүмкін, не болмаса сізге мән бермей қалуы мүмкін. Осы факторлар болады. Және адамдар ойлайды, суға батқан кезде балалардың көбі ойлайды, суға батқан кезде көмекке шақырып үлгереміз деп. Бірақ ол өте қате ұғым. Себебі адамның демалу органдарына су кеткен кезде адамның дауыс шығару мүлдем аз болады. Дауыс шығара алмай қалады. Денсаулығы мықты адамдардың өздері кейде осындай жағдайға ұшырап жатады, иә? Бұл көбінесе статистиканың төмендеуіне әкеліп жатады адамдардың. Иә. Сондықтан осы қарапайым жағдайлар сақталса болады. Мысалы үшін біз бір мысал келтіруге болады. Мысалы үшін осыдан 1-2 жыл бұрын или 5-6 жыл бұрын Астана қаласында Хан Шатыр деген бар. Онда өзінің жасанды бассейні бар. Ол жасанды бассейн бүкіл нормативті правомен бекітілген. Өзінің спасательдері бар, құтқарушылары бар, медперсоналдары бар. Сол жердің өзінде кішкентай бала қайтыс болған. Иә, оның өзі бұл дәлелдеп тұр, что Ертістің өзін қойғанда жасанды жерде балаларды ата-анасыз қалдыруына болмайтынын. Балаларды ата-анасыз қалдырмау керек дейсіз. Иә. Оны көбінесе мысалы үшін Ертістің маңайында тұратын үйлерде көп кездесіп жатады. Ертістің маңайында тұратын үйлерде Ертіс болмасын, бүкіл су жандарында көлшік бар жерлерде сол үйлердің маңайында балалар ата-анасының рұқсатынсыз шығып кетіп жатады. Осындай фактілер көп кездесіп жатады. Рахмет. Енді демалатын жерлерде осы белгілі бір арнайы талаптар қойыла ма? Демалатын жерлерде, жаңағы айтып өткендей, ол жаңағы бізде 19-шы қаңтарда 2015 жылғы бізде өзіміздің заң приказ бойынша номер 34-ші бұйрық бойынша ол жер демалатын орындардың өздерінің құтқарушылары болу керек. Оның астын суға түсетін жердің астын тазалау керек бірінші шомылу маусым басылмай тұрып. Ол жерде өзінің жаңағы медиктар болу керек, медперсоналдар бір жағдай болса олар күндізін сол жерде отыру керек. Және де ол жерде арақ ішімдіктер ондай ішуге болмайды. Тыйым салынатын жерлер болады. Тыйым салынатын жерлер. Және де жаңағы айттық,
қорсалған буйкалардан артық жүзуге болмайды. Осы қарапайым ескертілді. Тағы да өзінің бір тағы көп өздерінің сол заңда көрсетілген талаптар өздері бар десе, талаптар бар, иә. Жақсы. Енді алғашқы көмек көрсету жолдары қалай айтып өтсеңіз? Алғашқы көмек көрсету жолдары, мысалы, сіз су айдында демалып жүрген кезде суға батып жатқан адамды көрсеңіз, оған біріншіден өзіңіз көмекке бара жатқаныңызды айтуыңыз керек. Ескертіп кету керек. Иә. Көмекке баратын ол кісі айғайлау керек. Одан барған кезде ол кісіні бізде бар. Адамдар паника деген бар. Паника деген нәрсе, сіз жанына сразу жүзіп барсаңыз, ол сізді өзімен бірге батырып жіберуі мүмкін. Сондықтан ол кісінің мейлінше арт жағынан келуге тырысу керек. Не болмаса ол кісі көрінбей бару керек деген сияқты. Иә, ол кісіге барған кезде ол сізді батырып жіберуі мүмкін. Ондай ал батырып жіберетін жағдай кезде сіз кішкене тереңірек ауа жұтып, судың астына кіріп кетуіңіз керек. Судың астына кіріп кетсеңіз, ол сізді андай адам инстинкт дейді ғой, инстинктмен ол сізді жібере салады. Бұл енді екі адам бірдей қаза болмас үшін нәрселер ғой. Ал егер сіз өзіңізге сенімді ол кісіні судан шығарып жатсаңыз, біріншіден оны оң жағына жатқызып, оң жақ қолын жоғары көтеріп, мына демалу орындарда суды кішкене шығарып алу керек. Шығарып алу керек. Содан кейін барып оның аузын тазалап, аузының ішінде заттар кетіп қалу екен. Мүмкін ол суға түсіп кетіп, тамақ жеп кірген шығар суға. Тамақтар, иә. Мына дыхательный орында тұрып қалуы мүмкін. Иә, соны қарау керек. Одан кейін жаңа искусственное дыхание дейді, жасанды. Иә, иә. Жасанды тыныс алу жолдарын соны жасау үшін біріншіден адам басын тік қою керек, чтобы мына демалатын жерлері түзу болу керек. Содан кейін мына денені үш бөлікке бөлеміз. Демалу орнын. И ең соңғы бөлігінде қолды осындай ұстаған күйде 30 рет басамыз. Ол басқан кезде примерно 5 сантиметр ғана басу керек, өйткені мына қабырғасы сындырып жіберу, ол бала болуы мүмкін деген сияқты. Иә, оның бәрін қарау керек. Сосын 30 рет басамыз. Басқан кезде 30 рет басқаннан кейін оның аузына бір салфетка болсын, бір орамал болсын қойып, өйткені ол адам білмейміз ғой қандай адам, өзімізге ауру жұқтырып алуы мүмкін. Адамның аузына мұрнын басып, адам аузына үрлейміз, сүре түрлейміз. Үрлеген кезде біз кеуде жағына қарап отырамыз. Сол кеуде жағы көтеріліп тұру керек кішкене. Ол кезде көтеріліп тұрса, біз мына жер демалу орындар таза деген сөз. Ауа барып жатыр. Өстіп үш рет қайталаймыз. Осындай жерлер бар. Сосын бізде осы көбінесе адамдардың қателіктері болып жатады. Мысалы үшін бізде көптеген фактілер болған, адамдар суға батқан адамды шығарып алады. Иә. Бірақ та ол кісілерге бірінші көмек көрсету білмейді. Осы көмек көрсету білмегендіктен адамды құтқарбаған адамды өз қолдарына қаза тауып жатқан болады. Иә, осындай себептер болады. Жақсы. Ал суда аяқ қолдың сіңірі тартылса не істеу керек? Иә, бұл жаңа айттық қой, адамдардың күн ыстықта суға кеп секіруі де. Иә, содан денесін үйретпей, иә, көбінесе осы жағдайдан болады. Негізінде бұндай жағдайда бұрында бізге үлкендеріміз бәріміз айтқандай, негізінде суға түсетін киімге кішкене болсын, ине ме, бірдеңе, булавка бірдеңе алып кіру керек деп айтып жатқан. Оны да алып кіруге болады. Мысалы үшін аяқ қолыңыз тартылған кезде тартылған жеріңізге сіңіріне сол жаңағы инені тығып жіберуіңізге болады. Ал ондай жағдай болмай жатса, мысалы үшін сіздің қолдарыңыз, иықтарыңыз тартылса, сіз қолдарыңызды ашып жұму арқылы қолдарыңыз бұлшықеттерін жазып жібере аласыз. Осы жағдай бірінші рет қайталау керек. Ал если аяқтарыңыз тартылса, аяқтарыңыз алдыңғы жағы тартылса, балтыр бұлшықеттер тартылса, онда бас бармағыңыздан ұстап, аяғыңызды түзеп өзіңізге қарай тартасыз судың астына кіріп. Ал егер мына жамбас бұлшықеттері тартылса, онда аяғыңызды керісінше артқы жаққа қарай тартасыз. Осы жаттығуларды бір екі рет істесеңіз, ол кетіп қалады негізінде. Рахмет. Енді жалпы жыл сайын осы болатын шомылу маусымында қандай да бір өзгерістер болып тұра ма? Шомылу маусымында бізде Семей қаласында енді өте қатты өзгерістер жоқ негізінде. Ең басты қауіпсіздік ережелері дейсіз ғой. Иә, ең басты қауіпсіздік ережелерін сақтаса болады. Жақсы. Енді адамдардың суда әртүрлі жағдайларға тап болудың себептерін айтып өтсеңіз. Мысалы, күтпеген жерден білмей қалған тұста мысалы. Иә, бізде бір жағдай болған. Ертіс өзенінде көптеген нәрсе ағып жатады ғой. И бір ағаш ағып келген сумен ағаш судың ортасына тұрып қалғанда оған уже бірнеше жыл бойы маңайына уже шөптер жиналып қалған. Қалып қалған, иә. И ол ойлаған кезде адамдар суға түсіп жүргенде ойлайды, оның үшін ана жер шығып тұр екен деп ойлағанда, оказывается оның жер емес екен, оның жанында темірлер ілініп тұр екен да, и сосын топырақтар жиналып ол жер сақтап көрініп тұр екен. И бір бала кішкентай бала соған жүзіп барады, ойлайды что оны жер екен деп үстінен шығып тұрамын деп. И барған кезде ол әлгі бала сол темірлерге ілініп қалады. Қайта ата аналар жанында болып сол баланы құтқарып алады. Иә, осы бір жағдай. Бұның ең бірінші себебі жаңағы өзіне таныс емес жерде суға түсіп болып табылады.
Сосын жаңағы суға секіру, жаңа айтып өткен тағы да осы айтып өтетін фактор, суға секіру, жаңағы алкоголь ішімдікпен суға түсу. Не болмаса біз Ертісте көп болып жатады, алкоголь ішімдік ішпей-ақ Ертістің арғы бетіне жүзіп өту деген сияқты. Осындай жағдайлар кездесіп жатады. Мысалы үшін бізде биылғы суға шомылу маусымы басталмай жатып, бізде Ертіс Семей қаласы бойынша екі жағдай тіркелді. Оның бірі осы сәуір айының басында болған, ол екі қыз суға Ертіс мұз айдынына фотоға түсу үшін суға шығады. Иә, өздеріңіз естіген шығарсыздар. Иә, жаңалықта болды. Иә, соның кесірінен бір қыз қайтыс болады сол жерде. Ол уже суға шомылу маусымы басталмай жатып. Қателеспесем әкесі кеп құтқарады, иә? Иә, әкесі кеп құтқарады. Әкесі өз қызын құтқарады, ал келінін құтқара алмай қалады өкінішке орай. А, келіні болды, иә, екіншісі. Одан кейін бір жағдай осы мамыр айының басында болды. 30 сәуірде. Онда қай мектеп екенін айтпай қояйын. Бір мектеп оқушылары, 5-6 сынып оқушылары Пантонный мост дейді, сол жақта суға түседі. Ол кезде Ертіс ағыны әлі қатты, Ертіс сол қатты суға секіреді. Секіргеннен кейін жаңағы құрысу дейміз, сол құрысу фактісінен әлгі бала түк қимыл салады суда, бірақ басы ғана шығып тұрады. Жанындағы балалар, кішкентай балалар, олар да көмектесе алмайды. И сол кезде қайта жанында қазірдің құрылыс колледжінің екінші курс студенті өтіп бара жатады. Қайта сол кіріп құтқарып алады сол баланы. Байқады, көрді. Иә, көріп байқап құтқарып алады. И жанындағы өзінің кішкентай дос баласы кішкене болсын бірінші көмек көрсетуді біледі екен. Ол кішкене көмек көрсетіп әлгі бала тірі қалды. Енді бізді қазір төтенше жағдайлар басқармасының бастығымен жаңағы студентке, жаңағы құтқарып бірінші көмек көрсеткен балаға грамота бердік. Енді ол балаларға министерстводан, біздің министрдан арнайы медаль күтеміз. Тамаша. Яғни алдын алу шаралары осындай жағдайларда болып жатады дейсіз ғой, иә? Ал қандай шараларды қолданып жатырсыздар? Мысалы қазір айтып жатса, күтпеген жерлерде әртүрлі жағдайлар болып қалуы мүмкін деген сияқты, соның алдын алу жолдары жайлы айтып өтсеңіз. Иә, біз осы сіздердің тараптарыңыздан дегенде, мысалы мамыр айының басынан бастап бізде күнделікті өзіміздің төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлерімен және де өрт сөндіру бөлімдерінің қызметкерлерімен және де полиция басқармасымен бізде және де бізбен бірге жұмыс істейтін лидер кетет деген волонтерлар бар, солармен бірге жас отан волонтерлармен бірге және де білім беру басқармасымен бірге біз күнделікті рейд жүргіземіз. Ол рейдтердің көбінесе демалыс күндері және күн ыстық күндері жүргізіледі. Негізінде бізде өзіміздің қызметкерлеріміз және полициямен күнделікті рейд жүргізеді. Ол рейдтің негізгі бір мақсаты жаңағы қауіпсіздік шаралары. Одан кейін жаңағы түсуге болмайтын жерлерге қауіпсіздік шаралары ретінде біз белгілер қоямыз, түсуге болмайтын. Және де біз жаңа айтып өттік, оқыс жағдайдың алдын алу үшін біз мектепте оқушылармен, студенттермен тығыз жұмыс жасаймыз. Жұмыс жасайсыздар дейсіз, иә? Олармен интерактивті урок өткіземіз, сабақтар өткіземіз, ашық сабақтар өткіземіз, колледждеріне барамыз, универларына барамыз, оларға бірінші көмектерді үйретеміз. Осы жағдайдың бәрін қазір жүргізіп жатырмыз. Енді адамдар көп жиналатын жағажайлардағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін құтқару бөлімшелерінің өзінің жеке құралдары бар шығар, сол жайлы айтып өтсеңіз. Иә, біз арнайы суға шомылу, негізінде жаңа айттым, 34-ші бұйрық бойынша ол жердің арнайы шомылу ережесі бойынша өздерінің құтқарушылары болу керек, дәрігерлері болу керек, сондай болу керек. Бірақ Семей қаласында бізге өкінішке орай ондай жағдай жасалмаған әлі. Ондай жоқ. Ол жерде тек қана қазір бізде аквапарк қана бар, аквапарктың ішіндегі біз құтқарушыларын үйреттік. Одан кейін жаңағы мақсал бар, мақсалда құтқарушыларды бірінші көмек жасап құтқару солардың бәрін біз оқытып үйреттік, иә. Ал так былай басқа жоқ бізде Семейде. Жақсы. Енді биыл қауіпсіздік ережелердің жалпы жоспарлары қандай? Мысалы жаңа құтқару бекеті дегендей ол жақтарынан қарастырылған шығар жұмыстар Семей қаласында? Иә, Семей қаласында биыл бізде бір-екі жер ұсындық жаңағы суға шомылу айдындарын жасауға. Енді ақша бөлім жасаса сол бір-екі жер жасауға тырысамыз. Жақсы. Көлге шомылуға болмайды сияқты белгілер қаншалықты жиі тұрады жалпы? Жаңа белгілер деп қалдыңыз ғой, мысалы арнайы белгі көрсету арқылы біз мысалы ол жерге байқ баспаймыз дегендей. Ол енді бізге қатты көп ұзаққа тұра қоймайды. Себебі біз жаздың басында қазір орнатқан белгі біздің шомылу маусымы аяғына дейін ол тұра қоймайды. Ол адамдар ол белгі жоқ болса бізге айыппұл салмай ма деген мақсатта ма, или өздерінің бір керектілері үшін ба, ол белгілерді темір болса темірін жұлып, ағаш болса ағашты ыстырып алып кетіп жатады негізінде. Бірақ оған көп қарамайды дейсіз? Иә, оған көп қарамайды. Біз бірақ оны
önemli özümüzden kontrolümüzde bakılamızda bakılamızda alıp ol sınan bilgileri canartı oturamız arkadaşlar. Жақсы. Енді суға шомылар алдында, су айдындарында мұқият нені тексеріп алған жөн? Су айдындарында негізінде жалпы жай адамдар баратын болса, негізінде ол жер енді терең болса, ол жерді тексере алмайсыз. Ешқандай қолыңызда құрал жоқ болса тексере алмайсыз. Оның ішіне кіріп көрмейінше, оны ештеңе байқала алмайсыз. Оны кіріп көрсеңіз де, Ертіс өзенінде ол түбін тексеру деген мүмкіндігі жоқ. Ал егер су жаңағы таязда болса, Заря жақты ол жерде уже асты көрініп тұрады, тереңдіктері бәрі көрініп тұрады. Ал мысалы жаңа айттым ғой, бізде демалу орындарында бізде арнайы осы шомылу маусым басталмай жатып, біздің құтқарушылар барып, оның түбін тексереді, және тазалығын бәрін тексеріп, өз рұқсаттарын береді. Енді ұзақ уақыт бойы суға шомылуда адамдар денсаулығына қауіпті. Суға шомылу ұзақтығы жалпы негізінен ауа температурасына, суға және желдің күшіне байланысты екенін атағаныңыз дұрыс. Сондықтан суға шомылудың осы аса қолайлы режимдері жайлы айтып өтсеңіз. Суға шомылу негізінде күн суық кездерін алмасақ, мысалы жазғы кезде алатын болсақ, негізінде күн ыстық кездерінде адамдардың жас айырмашылығына байланысты негізінде. Мысалы кішкентай балалар суға көп болуға болмайды жаз кезінде. Суға көп жүргеннен денесі суықта қалуы мүмкін деген сияқты. Үлкен кісілерде тура сондай, денесі суықта қалуы мүмкін. Одан кейін жастар алатын болсақ, жастар енді денесін жаңа суға үйретіп біраз дене суға соны бүйтіп қыздырып алатын болса, олар жастан көріп қауіп жоқ. Жақсы. Енді адамдардың жалпы жаңа сіз айтып жатырсыз, әртүрлі жағдайларды атап өттіңіз иә, жаңағы әртүрлі жағдай ұшырап қалулары, мысалы әртүрлі белгілерін айтып өттіңіз дегендей, ал адамдардың суда қайғылы жағдайға ұшырауларының бас себебі неде? Ең басты себебі жаңа айтып өткендей ересектер арасында алатын болсақ, бұл ең бірінші себеп алкогольдік ішімдіктер ішу. Ең бірінші себеп осы. Содан кейін өздеріне таныс емес жерлерде суға түсу, арнайы белгілер қойылған жерлерде суға түсу. Және де бізде адамдар қазір жаз кезінде байқаймыз ғой, адамдар көбінесе бізден жаңа полиция басқармасының қызметкерлерінен қашып өздері біз білмейтін жерге барып түсіп жатады суға. Иә, ондай жағдай бар. Иә, талдың түбіне. Неге? Өйткені олар тыныштықты қалайды, ешкім тексермесе, ешкім мазамызды алмаса деп ойлайды. И соның кесірінен олар оқыс жағдай тап болып жатады. Олар өздері ғана барып қоймай, ондай жерге өздерінің балаларын да бірге апарады. Отбасымен, достарымен. Иә, достарымен барады. И ол кезде олар енді тамақ істейді, тамақ ішеді. Ол кезде балаларына қарау көп мүмкіндік болмай қалады. И сол кезде балаларын қараусыз қалдыру себебінен балаларды оқыс жағдай қалып жатады. Біз енді ол жерге барған кезде түсіндіру жұмыстарын жүргізген кезде әрқашан айтып жүреміз. Ол демалу орындарына барған кезде ең кемін дегенде бір адам суға түспейтін бір адам, өзі суға түспейтін бір адам балалардың жанында жүру керек. Ол өзі де суға түсуге болмайды. Өйткені өзі суға түссе балаларын көрмей қалуы мүмкін деген сияқты. Иә, қадағалау керек. Иә. Осындай бір екі жай қарапайым заттарды ережені сақтаса негізінде оқыс жағдай болады. Соның қарапайым нәрседен ғана үлкен жағдай болуы мүмкін дейсіз ғой. Мен де қосылам. Енді биылғы шомылу маусымының статистикалық көрсеткіші қандай? Толығырақ айтып өтсеңіз. Енді биылғы шомылу маусым басталмай тұрып бізде екі жағдай тіркелді. Енді ол жақсы емес деп ойлаймын мен. Жазда енді шомылу маусым басталғанда көреміз, біз бар күшімізді саламыз. Былтыр статистикамызды білесіздер, қалай болып жатты, бұрын қалай болды дегендей, сонда соған орай алдын ала шаралар қолданып жатқан шығарсыз. Иә, қазір уже біз бір ай болды уже қолданып жатқанбыз. Маусым айының бірінен басталған біз. Бірінен басталған. Иә, жұмыстар басталып кетті. Жақсы. Енді қазіргі уақытта осы шомылу маусымына қатысты жұмыстарыңызды айтып өтсеңіздер, жоспарларыңызды. Иә, біз жаңа тағы айтып өтейін, сол 1 мамырдан басталған бізде жұмыстар. Иә, бізде жұмыстар 1 мамырдан басталған, бізде күнделікті бізде жаңа өзіміздің қызметкерлермен, өрт сөндіруші бөлімдерінің қызметкерлерімен, полиция басқармасымен бірге күнделікті рейд жұмыстары жүргізіледі. Олар әркім өзінің учаскелеріне барып рейд жұмыстарын жүргізеді. Және де ал біздің тарапымыздан келетін болсақ, біз жаңағы білім бөлімімен айттық қой, тығыз қарым қатынастамыз деп. Біз оқушылармен әрдайым жұмыс істейміз, ашық сабақтар өткіземіз, оларға көрсетеміз, үйретеміз. Студенттердің жаңағы біз оларға жазғы демалыс маусым басталмай тұрып осының бәрін үйретуге тырысамыз. Себебі жазғы демалыс маусым басталғанда олар жан жақ ауылдарына кетеді, ауылдарында суға түсуі мүмкін деген сияқты. Содан кейін біз көбінесе біз үйрету жаңа бірінші медициналық көмектерді үйретуге тырысамыз. Себебі
мысалы үшін бір оның бәрі қарастырылған е сіздерде? Иә, қарас бізде бәрі план бойынша бәрі қарастырылған. Мысалы бізде енді бір жағдай болатын болса, не бірінші біз барамыз, не болмаса полиция басқармасы барады ол жерге. Полиция басқармасы не біз барған кезде полиция басқармасы погон киген қызметкерлер болғанда оларда алғаш көмек көрсету білу керек. Сондықтан біз оларды үйретеміз полиция басқармасына бірінші көмек көрсетуге. Осындай біз жұмыстар жүргіземіз. Жақсы, көп-көп рахмет. Енді осы сұхбат соңында өзіміздің көрермендерімізге бір жол лебізіңіз болса, мархабат. Семей қаласының тұрғындарына және қонақтарына ескертуіңіз болса. Тұрғындарына және қонақтарына айтатынымыз, жазғы шомылу маусымдарында өздеріңізге таныс емес және де ескерту белгілері қойылған жерлерге суға түспеулеріңізді өтінеміз. Ол сіздердің және балаларыңыздың өмірі, өздеріңізді және отбасыларыңызды сақтаңыздар. Жақсы, көп-көп рахмет. Алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге рахмет айтамыз. Рахмет. Аман болыңыз. Рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сақтықта қорлық жоқ демекші, балалардың қауіпсіздігіне ең алдымен ата-аналары жауапты. Сондықтан судағы апаттан қорғанып, қайғылы жағдайлар орын алмас үшін қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтап, өзіңізді және жақындарыңызды сақтаңыз. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Амандықта жүздескенше, сау, саламатта болыңыздар.